тәртіпті қызымның бір етті. Енді 9-шы сыныпта аяқта батистатының қолын алған ағару Құралбайды отбасы жер қойнына тапсырды. Анасының айтуынша перзенті фастфуд дәмханасында жұмыс істеп жүріп жазым болыпты. Небәрі 15 жастағы жасөспірім алғашында кассир болып кірген екен. Бірақ кейіннен жұмыс берушілер еден жууға мәжбүрлеген көрінеді. Салдарынан демалыста ақша жинап анама көмектесемін деп жүрген бір үйдің тұңғыш қызы көз жұмды. Морг екен мен кірейін деп айқайлап кірсем. Аппақ матаға орап темірге жатқызған алдымнан алшыды, бетін ашып қалды. Ақ матаның бет ерін кезеріп, бетін бәрі қанталап жатыр. Барып құшақтасын, мұздай болып жатыр. Беті жырылған, мына жерлерінде бір нелер бар сияқты, кейін айтады, құланың артына қан қатқан дейді. Тура мына жағын құшақтаған кезде, тура мына жері мынандай болып ісіп тұрды, гематом. Оқыс оқиға 3-ші шілде күні Шымкенттегі ойын-сауық орталықтарының бірінде орын алған. Алғашында туыстарын жасөспірімді тоқ соғып қайтыс болды деп шақырған. Тіпті жедел жәрдемге де хабарлама осындай мәтінде түскен, бірақ қазір дәмхана ұжымы басқа себеп айтып жатқан көрінеді. Жанымызға қатты батқан дүние, ол бізге тоққа түстің емес. Ағару таңертең өзі келді, жылап келді. Дизи жағы горилла ашты. Кейіннен ашқарынға ішкеннен соң мен қой дедім, ол қоймады, күні бойына стресі болмай жүрді, жүрегі ауырады деген, содан өз құлап қалды деп бізге бірдеңкені айтып тұр. Бір оқаш нәрсе, әрқайсы сөздер бір-бірімен сәйкес келмейді. Сол жерде тағы көрген, үшінші көрген қыздан сұрасақ, ол айтады, е, тоққа түсті деп естідім, өткен мен барып көрген кезде басының арасынан түтін шығып жатқан деді. Қызымның жүрегінде ақау жоқ еді деген анасы ойын-сауы орталының бір жасырғаны болуы мүмкін дейді. Өйткені бұған дейін осы дәмханада жұмыс істеген 12 жастағы ағарудың сіңлісінде тоқ бар деп ескерткен екен. Басында мені кірген кезде поварлық боласың деді, қасында поварының қасында көмектесесің деді. Кейін пол жуып шан шертесің деді маған. Мен бара сала полдарын жуып неғып жүрдім. Кейін Юлия маған айтты, абайлана бұршақтарда пицца пісіретін арт жақтарында доқ бар деді, абайлап жу деді. Бибіғайша Құттыбаеваның айтуынша фастфуд дәмханасының қожайындары тіпті көңіл айтуға да жарамапты. Қызымды жұмыс қалып, қолайлы жағдай жасай алмаған басшылар жазадан да құтылып кетеме деп қорқамын дейді. Себебі қызымнан айырылғалы бері полиция департаментінен ешкім келіп жауап алмады дейді. Ал тергеу қызметінің мамандары барлық әрекетке құқықтық баға беріледі деп отыр. Қазіргі таңда бұл жайт бойынша Қаратау аудандық полиция басқармасы мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156-шы бабы 3-ші бөлігімен сотқа дейін тергеп тексеру жүргізілді. Яғни еңбек қағидасын бұзу салдарынан адам өліміне алып келген оқиға бойынша мәйітке сот медициналық сараптама тағайындалды. Аталған мекеменің санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сай және өрт техникасына сай және қауіпсіздік шараларын қаншалық деңгейде қамтамасыз етті, қызметкерлерге жұмыс істеуіне қолайлы жағдай жасалды ма, жоқ жасалған жоқ па, ол жағына әлі құқықтық баға берілетін болады. Қазіргі таңда фастфуд дәмханасының есігі мөрленіп уақытша жабылған, ал ойын-сауық орталығы телеарнаның түсірілім жасауына қарсылық білдірді. Сіздер түсіресіздер ма? Жаңа оған территория бар ғой. Ішке кіргізбейсіздер ма? Жоқ, ішке кіргізамыз. Опечатанный болып тұр. Қазіргі таңда кісі өліміне қатысты сот медициналық сараптама тағайындалған. Туыстарының қолында экспертизаның алғашқы қорытындысы бар. Онда 3 себепте тоққа түсіп қайтыс болды денсе, біреуінде белгісіз деп көрсетіліпті. Ал нақты сараптама 20 күнде белгілі болады. Мүлдірі Батулаева, Ерланбек Саитов, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.